Заңның солқылдақтығы ма, әлде атқамінерлердің немқұрайлығы ма? Ұлттық арнаға солтүстік Қазақстандағы Айыртау ауданының тұрғыны бірінші топтағы мүгедек Мереке Камалиева хабарласып, жергілікті биліктің басынып отырғанын айтты. Олар Зағипжанның алатын жәрдемақысын бермей келеді. Әкім қаралар, мүгедек әйелге інінің қорасында малы бар, сондықтан жәрдемақыға мұқтаж емессіз деп маңайларына жуытпайтын көрінеді. Қазір отбасындағы 8 адам мүгедектік үшін берілетін 27 мың теңгемен жан бағып отыр. Аймақтағы тілшіміз Бірлестік ауылына арнайы барып, Зағипжанның мұңын тыңдады. Мереке Камалиева 14 жасынан бастап суы қараңғы зағип, өз отбасы болмағасын інісі Бірлестің қолында тұрады. Азынаулақ мал ұстағанмен оның кәмелетке жасқа толмаған 4 баласы бар. Өзі де жұбайы да жұмыс істемейді. Осыған дейін балаларына азда болса әлеуметтік жәрдемақы төленетін. Биыл оны да қиып тастаған. Сіздің пенсияңыз бар дейді, сіздің зарплаты бар дейді, малы бар дейді, картошка сатасыңдар дейді, май сатасыңдар дейді. Сатпаймыз, еш нәрсе сатпаймыз. Ештеңесі жұрттың бәріне маңайдан сұрасаңыз да дейді, еш нәрсе сатпаймыз. Енді жәрдемақы бәрін қойып едік, балалардың жәрдемақысын кешіп тастап отыр. Мен сол үшін алдым. Алды 14-ке енді ғана толған 4 баланың тамағын айтпағанда мектепке қажетті киімі мен қалам дәптеріне де қыруар қаржы қажет. Сондықтан оларға апайларының зейнетақысы аздық етеді. Амалсыздан қорадағы малын сойып қажеттісін алып береді. Ал аудандық әлеуметтік қамсыздандыру бөлімінің өз уәждері бар. Государственный детский пособие семья Камалиевых. Камалиевтар отбасына 1-90-да мемлекеттік балалар жәрдемақысының төленбеу себебі ауласындағы малдан түскен пайда жан басына шаққанда 12 мың теңге болды. Ал көмек егер тұтынушы себеті 9 мың теңгеден аспаса ғана беріледі. Ал 2-90-да олардан еш өтініш түскен жоқ. Заңның жетілдірілмегендігі ме, әлде жергілікті басшылардың немқұрайлы қарауынан ба? Тапқаны қапқанына жетпейтін отбасыны осы сұрақ маталайды. Ал жұрттан қалмайық деп қораға мал жиса пайда тауып отыр деп мемлекет көмегінен айырылады. Ал ұстамаса тамақтары да болмайды. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, Ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.